Қайырлы күн, құрметті достар. Қазір ғана үкіметтің кезекті жиналысы болып өтті. Онда негізгі көтерілген мәселелер жылу маусымына дайындық, егін жинау науқанды жұмыстары қалай жүріп жатыр, және де жекешелендіру бағдарламасының іске асыру мәселелері жан жақты талқыланды. Мен қысқаша ғана шолу жасап өтейін. Осы үш сұрақ бойынша әріптестерім өз кезектерінде баяндама ретінде және сіздердің сұрақтарыңыз жауап ретінде негізгі мәселелерге баяндайтын болады. Жылыту маусымына дайындыққа келетін болсақ, биылғы жылы 9 энергия блогына, 29 энергетикалық қазандыққа және де 47 турбинаға күрделі жөндеу жүргізу жоспарланған. Бүгінгі таңда 5 энергия блокта, 38 қазандықта және 26 турбинада жөндеу аяқталды. Бұның бәрі өзінің кезегінде график бойынша жүргізіліп келе жатыр. Қазандықтардың жай күйіне қатысты әкімдіктерінен қуаты 100 килокалориялыққа дейін 5030 қазандықта жөндеу өткізілген, оның ішіндегі жөнделгендері бүгінгі күнге 97%. Инженерлік инфрақұрылымды дайындау барысы туралы келетін болсақ, онда шамамен 3,7 мың километр жылу желісі жөнделді, бұл жоспарланған деңгейден 97% құрайды. Сумен жабдықтау және су бұру желілері жоспарланғаны 95% жөнделді. Электр желілерін жөндеу де кесте бойынша жүргізілуде. Әлеуметтік сала мен тұрғын үй объектілеріне келетін болсақ, онда жоспарланған жоспарға сәйкес барлық білім беру объектілері, яғни 10720 объект жөндеуден өткізілді. Денсаулық сақтау объектілеріне келетін болсақ, 6707 объектісінің 6688, яғни 99% жөндеуден өтті. Тұтастай алғанда денсаулық сақтау мен әлеуметтік қамтамасыз ету объектілеріндегі жұмыстың бәрі де кестеде белгілеген мерзімде аяқталу жоспарлануда. Тұрғын үй қоры бойынша жұмыс кесте бойынша белгілеген мерзіммен кешіктірілмей жүргізілуде, яғни 15 қазан барлық тұрғын үй қоры жылыту маусымына дайын болуы тиіс. Қазір өткен селекторлық жиылыста солтүстік облыстың әкімдері баяндамаларын жасады. Мысалы, Ақмола облысының әкімі осы айдың аяғына дейін жылуды қосуды барлық объектілер тек қана әлеуметтік саланың объектілеріміз, яғни тұрғын үй объектілеріне де жылу беру жұмыстарын аяқталуға жақын деп айтып өтті. Жұмыстың бәрі кестелі түрде жүргізілуде. Дегенмен де біраз облыстың әкімдеріне ескертпелер жасалды. Ол жерде жұмыстары әлі уақытында кешігумен жүріп жатырған. Мысалы, оңтүстік Қазақстан облысынан батыс Қазақстан облыстарында жөндеу жұмыстарын жеделдету аяқтау мәселесі жөнінде тапсырмалар берілді. Егін жинау жұмыстарының барысына келетін болсақ, онда өздеріңіз білесіздер, биылғы жылы көктем кеш шықты. Осыған байланысты егін жұмыстарды кешірек басталған болатын. Бұдан басқа дақылдардың өсу кезеңінде бірқатар өңірлерде ауа райы қолайсыз болды. Июль айында жауын шашын мөлшерден қажеттіліктен кем жауылды, бірақ соған қарамастан да биылғы жылы егін жинау жұмыстары өз мерзімді басталып жоспар бойынша жүргізілуде. Егін жинау жұмыстарын қаржыландыруға қатысты фермерлердің өтінімдері бойынша 60 миллиард теңгеге жуық мөлшерде бюджеттік кредиттер берілді. 421 мың тонна жанар жағармай жеңілдікті баға бойынша бөлінді, оның ішінде бүгінгі таңда фермерлерге 300 мың тоннасы жеткізілді. Ауыл шаруашылығы толық жөндеуден өтіп, қазір жұмыстарын жүргізуде. Астық қабылдау кәсіпорындары мен фермерлердегі астық сақтауға арналған сыйымдылықтар 26 миллион тоннадан астам құрайды. Бұл көлем жаңа егін және өткен жылғы биыл біздің жоспарлап отырғанымыз 17,3 миллион тонна жинау, сондай егін жинау күтілуде. Оған қосымша өткен жылғы қалдықты есептейтін болсақ, ол 5 миллион тонна, яғни толық мүмкіндігіміз астықты сақтауға бар. Бүгінгі күнге мәлімет әкімдіктердің деректері бойынша 9,1 миллион гектары дәнді дақылдар өнім
Яғни бұл жалпы жиналу тез алаңның 62 пайызы. Өнімділігі 11.6 центнер гектарына, бұлтырғы жылға қарағанда 0.7 гектарға артық, 10.6 миллион тонна астық тартылды. Касательно вопроса приватизации. В рамках формирования новой структурной экономики главными задачами, которые являются развитие конкуренции частного капитала, а также достижение поставленной цели по снижению доли государственной собственности до уровня стран ОСР, это 15% от ВВП к 2020 году, главой государства поставлена задача активизировать процесс разгосударствления экономики и приватизации государственных активов. На заседании правительства мы сейчас внимательно этот вопрос обсудили. Все ключевые отраслевые министры доложили и высказали свое видение. Обсудили также с акимами, премьер-министром дано поручение. На следующем заседании уже принято окончательное решение. До этого по активам, которые будут выставляться от Самрук Казаны, холдингов наших Самрук Казана, Байтерек и Казагра, будут проведены соответствующие советы директоров. К этому мы провели подготовительную работу. Вы знаете, уже были определенные шаги сделаны. Был принят большой законодательный пакет с целью улучшения рейтинга Doing Business. Весь прошлый год мы над этим работали. Также у нас закреплены принципы Yellow Page Rules, которые ограничивают участие государства в предпринимательской деятельности. Теперь мы начинаем более масштабный процесс приватизации. Для реализации задачи разгосударствления предлагаются следующие меры. Будет сформирован новый перечень объектов, состоящий из наиболее крупных компаний республиканской собственности, фонда Самрук Казана, холдинга Байтерек и Казагра. Приоритетный перечень будет состоять из 60 крупных компаний, так называемый ТОП-60, от Самрук Казана 38, от Байтерека 4, от Казагра 4 и 14 объектов, которые находятся в республиканской собственности. Также предлагается передать в конкурентную среду другие компании, находящиеся в собственности фонда Самрук Казана. Если говорить о подходах передачи объектов в конкурентную среду, то наиболее крупные активы предполагается реализовать стратегическим инвесторам путем прямой продажи или путем вывода на фондовый рынок через механизмы IPO и SPO. В том числе до 1 января 2018 года на площадку Международного финансового центра «Астана». Другие компании предлагается продать на аукционе или через использование метода прямых продаж, если в компании уже присутствует частный инвестор. В компаниях, где сегодня доля участия государства составляет 100%, на продажу будет выставлен контрольный или блокирующий пакет акций, то есть от 25% до 50 плюс одна акция и более. Между тем, в компаниях, где уже присутствуют частные инвесторы, их доля будет доведена 50% плюс одна акция и более. Хочу подчеркнуть и заверить, что процесс приватизации будет максимально прозрачным. В этих целях рассматривается возможность создания специального проектного офиса с привлечением независимых международных консультантов, таких как McKinsey, Boston Consulting Group и другие. Спасибо за внимание, мои коллеги, далее по своим направлениям дополнительно.